Сәлем, достар! Ас болсын каналыма қош келдіңіздер! Бүгін тәтті әрі дәмді тоқаштың рецептісін ұсынатын боламын. Екі түрлі начинканы қолданып жасаймыз. Бұқтырылған капустадан және пюреден жасалған тоқаш. Менің басқа да видеоларымды қарап, бағалап кетіңіздер, каналыма тіркеліп қойуды ұмытпаңыздар. Барлық каналымдағы тағамдардың ссылкасын, сілтемесін төменде қалдырып кететін боламын. Кеттік, бастаймыз. Арналған қамырымыз дайын болды. Екіге бөліп аламыз. Бүгін тоқашты біз екі начинкамен жасайтын боламыз. Картошкамен және бұқтырылған капустамен. Бұл екі начинканың да рецепті менің каналымда, басқа видеоларда гуляш және котлет тағамын дайындаған уақытта гарнир түрінде жасаған болатынбыз. Сол жерден қарап алсаңыздар болады. Достар, мінекей бүгінгі жасаған тоқашымыз дайын болды. Басында айтып өткендей, картошка пюресінен және бұқтырылған капустадан начинка салған болатынбыз. Сондай сүйкімді үлпілдек болып шықты. Қазір дәмін татып көретін боламыз. Міне, көрдіңіздер ма? Сондай жұп-жұмсақ әдемі болып шықты. Капустамен жасалынған. Тамаша. Менің рецепттерімді пайдаланып, үйден міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Лида, ас болсын!